Жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясы кезінде жүректе біз 5 арнайы нүктені тыңдаймыз. Жүрек аускультациясын жүргізу барысы ең алдымен біз пациентке жүргізілетін емдік іс-шара жайында түсіндіреміз және пациенттің барынша ыңғайлы отыруын қамтамасыз етуіміз керек. Жүрек аускультациясының мәні бұл жүректің патологиясы кезінде арнайы қақпақшалардағы патологиялық шуларды дыбыстарды анықтау болып табылады. Жүрек аускультациясын жүргізу кезінде бізде арнайы 2 тонды дыбыс естіледі, бірінші және де екінші тон. Бірінші тыңдау нүктесі бұл митральдық қақпақшаның тыңдау нүктесі болып табылады. Ол үшін біз жүрек ұшы түрткісін пальпация арқылы анықтап аламыз. Бұл бізде 5-ші қабырғаралық сол жақ болған орта сызығынан 1-1,5 см ішке қарай орналасады. Бұл бізде бірінші тыңдау нүктесі митральдық қақпақша. Бұл жерде бізде екінші тонға қарағанда бірінші тон басымырақ естіледі. Келесі екінші тыңдау нүктесі, бұл екінші тыңдау нүктесі төстің оң жақ қыры екінші қабырғаралыққа, яғни қолқа қақпақшасының тыңдау нүктесі. Бұл жерде бізде бірінші тонға қарағанда екінші тон басымырақ естіледі. Үшінші тыңдау нүктесі бізде бұл төстің сол жақ қыры екінші қабырға, яғни өкпе артериялық қақпақшасының тыңдау нүктесі болып табылады. Бұл жерде бізде бірінші тонға қарағанда екінші тон басымырақ естіледі. Төртінші тыңдау нүктесі бұл бізде төстектің семсер тәрізді өсіндісі. Семсер тәрізді өсіндінің негізінен тыңдаймыз. Бұл бізде 3 жармалы қақпақшаның тыңдау нүктесі деп аталады. Бұл жерде бізде екінші тонға қарағанда бірінші тон басымырақ естіледі. Соңғы нүктеміз 5-ші нүкте, бұл төстің сол жақ қыры үшінші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Бұл бізде бұл яғни бізде қолқа қақпақшасын қосымша тыңдау нүктесі деп аталады. Немесе Боткин-Эрван нүктесі деп аталады. Бұл жерде бізде 2 тондар бірдей естіледі. Қорытынды жүрек тондары анық, ритмді, ырғағы қалыпты.